испанияда тұрғындарды ланкестер қатарына қосылуға тарты деген күдікпен төрт адам ұсталды елдің азаматтық гвардия операциясы ел астанасы мадрид маңында жүргізілген тұтқындағылардың үшеуі марокко азаматы бүгінге дейін испанияда ланкеске қатысты шамамен 200 іс қозғалған елдің ішкі істер министрлігінің ақпаратынша таяу шығысқа экстремистер қатарында шайқасу үшін 150-ден астам испания азаматы аттанған олардың тек 25 бесі ғана елге қайтқан ресей Ақшпен иран сириядағы оқ атуды тоқтату тәртібінің сақталуына жауапты бұл туралы американың мемлекеттік хатшысы джон керри мәлімдет. сондай ақ ол сирия президенті башар асадты алеппа қаласындағы бітімгерлік бұзылатын болса келтірілетін зардаптар туралы да ескертті бұл мәселе қазір мәскеу мен вашингтонда талқыланып жатыр журналистермен кездесу барысында джон керри алеппадағы тағы бір ауруханаға соққы жасалғанын мойындады ойымының мәліметінше күні ауруханаға жасалған шабуылдан мерт болып тағы 15 бесі жарақаттанған ал кеше Алепа қаласындағы өзге ауруханаға жасалған әуе соққысынан 20 адам құрбан болды арасында 3 дәрігер бар Алепадағы бітімгерлікке қатысты ресейдің сыртқы істер министрі сергей лавров та пікірін білдірді германияда сириядан келген неміс азаматының соты басталды оның сирияда исламистердің қатарында соғысып тұтқындағыларды зорлықпен өлтіру мүмкін деген күдік бар бұл айып сотталушыға нақты дәлел бойынша тағылып отыр 2014 жылдың сәуірінде германия азаматы өзінің фейсбук парақшасында шабылған екі адамның басын қолына ұстаған фотосуретін жариялаған сотталушының радикалдық исламистік көзқарасы германияда жүрген кезінде жергілікті салафистермен байланысқаннан кейін қалыптасқан кенияда үш тәуліктен астам уақыт бойы үнділер астында жатқан бір жарым жасар қыз бала құтқарылды деп жаза 24 кезет. kz дәрігерлер оның өміріне алыңдауға негіз жоқ деп отыр өткен аптада кения астанасы найробиде қабатты ғимарат опырлып құлап 20 адам көз жұмған болатын 70-тен астам тұрғын үз түсі жоғалғандар қатарында оларды іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр пентагон өздігінен басқарылатын әскери кемені сынақтан өткізе бастады ақш калифорния штатынан қозғалған теңіз аңшысы атты әскери кеменің сапары үш айға жоспарланып отыр бір кеменің құны шамамен 20 миллион долларға бағаланған су көлігі барлау қызметі кезінде сүңгуір қайықтарды іздеп олардың көзін жоюға арналған ал кеме ішінде түрлі кедергілердің алдын алу үшін арнайы мамандар отырады сынақтар ойдағыдай өткізілсе кеме 5 жылдан кейін ақштың әскери теңіз күштерінде қолданылады маңғыстау облысының ішкі істер департаментінде қаруын тапсырар кезде жедел әрекет ету жасағының қызметкері қаза тапты қайғылы оқиға дүйсенбі күні шамамен таңғы сағат сегізде орын алған деп хабарлайды қазтак жұмыс ауысымынан кейін табельдік қаруын тапсыратын кезде тәртіп сақшысы қабылдау тапсыру бөлмесінде абайсызда қаруын атып алған атылған оқ инспектордың екі әріптесін жарақаттаған ауруханаға жеткізілген екеудің біреуі мерт болды қазір осы дерек бойынша қызметтік тексеріс пен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр мәншүк маметова көшесінің бойындағы сазды су тоғанынан мәйіт табылды елу 55 бес ер адамның мүрдесі суда ұзақ жатқан су бетінде қалқып жүрген мәйітті бірінші болып тұрғындар көрген құтқарушылар мен тәртіп сақшыларына хабар берген солар қазір мүрдеге сот медициналық сараптамасы жүргізіліп жатыр ә, бірінші мамыр күні мәншүк маметова атындағы көшеде ә, көшесінде орналасқан жасанды су тоғанында елу елу бес азиат нәсілдес ер азамат ер кісінің мәйіті табылды тексеру барысында оның денесінде ешқандай зорлықтың белгілері жоқ екені анықталды аталған осы факт бойынша қазіргі таңда сот медициналық сараптама тағайындалды және осы сараптаманың нәтижесінде осы азаматтың неден қайтыс болғандығы анықталатын болады ақтөбе мен қызылорда облыстарының кәсіпкерлері мен шаруалары бір біріне қажетті тауарларды жеткізу жөнінде уағдаласты тараптар жалпы құны 3,3 миллиард теңгенің 36 келісіміне қол қойды ақтөбеліктер сыр өңіріне қиыршық тас қызыл кірпіш құбырлар арматура өзге де құрылыс бұйымдарын бағдаршам өрт сөндіру техникасын жеткізуге келісті өз кезегінде қызылордалықтар жыл соңына дейін біздің облысқа делдалсыз арзан бағамен 11000 тонна азық түлік әкеруді көздеп отыр екі облыс арасында білім ғылым мәдениет пен өнер салаларында да байланыс қаятын болады да біздің балалар техникалық шығармашылық орталығының филиалы ашылады туризм саласы да дамиды ақтөбе байқоңыр қызлорда туристік маршрутын жасақтау жоспарда бар шаһарымызға қызылорда облысынан келген делегаттар қаламыздағы бірнеше емханалар мен ауруханаларды аралап көрді дару оңалту орталығында қос өңірдің денсаулық сақтау басқармаларының басшылары кездесті Өңір аралық байланысты нығайтып медицина саласындағы серіктестікті арттыру мақсатында екі тарап бірлескен ынтымақтастық меморандумына қол қойды бұл құжат негізінде дәрігерлер бір бірімен тәжірибе алмасып бірлескен шаралар өткізетін болады ақпараттар легі осы өзге де жаңалықтарды үш даблю нүкте рико тв нүкте сайтынан оқып